Сәлем достар, қалдарың қалай? Бүгін біз жалпы теңестіруді және коэффициент қоюды дұрыс үйренеміз. Дұрыс дегенде бәрі дұрыс өтеді, бірақ та мында именно америкалық тәсілмен. Қараңдар, мына мысалы америкалықтар жалпы балаларға оңай тілмен бәрін оңай және ойын түрде ойнатады. Мысалы мына жерде весы көрініп тұрмыз, иә, весы арқылы жалпы балаларға нені үйретеді? Мындағы жалпы реакцияны жалпы сабақ ретінде емес, ойын ретінде. Мысалы мына жерде теңсіздік көрініп тұр, иә, теңсіздік байқалып тұр. Енді сол екі жақта да тең болу үшін олар не істейді балаларға, не үйретеді? Мысалы қараңдар, мына жерде бізде H2O түзіліп тұр, иә, су түзіліп тұр. Оны қалай түсіп тұр, оны түсіну керек бала. Сосын оны логика бойынша теңестіреді. Мысалы мына жерде сутек екеу болу керек, оттек екеу болу керек, өйткені мына жерде бір оттек. Бір оттек, ана жерде екі оттек, иә, түсінікті. Ана жерде жалпы төрт оттек сутек болып кетті, қараңдар, төрт сутек болып кетті. Енді мына жерге тоже екі болу керек. Енді бәрі теңесті. Түсінікті деп ойлаймын. Енді перитті. Жалпы перит пен оттек жанғанда бізде не түсіретінін не білуіміз керекпіз. Мысалы перит жаққанда бізде феррумның жалпы үш валентті оксиді түсіреді, плюс бізде SO2 газ түсіреді. Енді қараңдар, осының бәрін теңестіру үшін, мысалы мына жерде қараймыз, замечать етеміз, что мында жалпы оттектің цифрасы 3 келіп тұр, да? Біз мына жерде қоямыз, что типа 3 болғандықтан, оны 3 қоя алмаймыз бүйтіп. Өйткені теңбей қалады. 3 қоя аламыз, бірақ та мына жерде 3-ті дәл үстіне мына жерге типа тақ сандар емес олар, жұп сандар емес. Бір сөзбен олар 2-ге бөліне алмайды. Поэтому мынаны біз 2 еселейміз. Келесі мынаны 4 феррум ғой, 4 темірді енді мына жерге қоямыз. Енді 4 болып кетті, енді мынаны қараңдар, күкіртті қараңдар. Күкірт реакция түскенде бізде SO2 газ түсірді. SO2-ның алдына неше қоямыз? 4 қоямыз, иә. Өйткені SO2 өзі 4 болу үшін. Енді соңғыда біз жалпы оттектер теңестіріп шығамыз. Дәл үстінде оттектер теңестіргенде жалпы бізде қараймыз, санаймыз. Мысалы мына жерде 6, мына жерде бізде 8. 6 плюс 8 неше? 6 плюс 8 бізде 14. 14-ті бөлеміз 2-ге, бізде так 17. 7 шығады. 7 шығады. 17 деп қой. Так, 7 шығады. Енді мына жерде органика қосылыстар. Органика қосылыстар олар жаққанда всегда бір заттар түзіледі. Өнім всегда бір. CO2 газы және плюс O2. H2O. O2 деппін. Так, мында H2O реакция жүргенде жалпы осы жерде коэффициент тұрып ше. Мына жерде жалпы 7, мына жерде 16. Қойғанда мысалы көптеген аркандарда реакция жүргенде жалпы оларда жұп болса, тақ болса, мына жерде цифра мысалы 7, 9 цифралар болса, онда мына жерде көмірде өзінің алдына ештеңе қоймайды. Алкандарда именно. Енді мына жерге қойсақ, мына жерде 7 қою жарайды. Ал мына жерде 16 мына жерде 2-ге бөлінеді. Сол кезде неше болады? Сол кезде бізде 8 болады. 8. Так, 8 плюс бізде 7 көбейтілген 2. 7 көбейтілген 2 бізде 14. 14 плюс 8. Так, 14 плюс 8 бізде 22. 22-ні 2-ге бөлеміз, ол 11. 11. Все, осылай теңеседі. И енді сіздерге жұмыс ретінде өздерін тексеріп көріңдер. Осылай реакцияларда мына жерде дәл сондай бәрін реакцияны өнімде де беріп қойдым, чтобы реакция теңестіру үшін. Енді оларды өз тіліңіздермен теңестіріп көріңдер, ойын ретінде. Мысалы мына жерде қалай теңестіріп қоясыңдар. Осылай теңестіресіңдер. Сәттілік бәріне, тыңдаған үшін рахмет.